Ассаламу алейкум. Бүгін сілеге шоколадный американский булочка ле, яни синаболланы, қанын қылыншыны көрсетіп бермақчыма. Керейлі масалығыланы езіп қалдыраман. Бірінші боп үстімізге 1,5 аш қошық шекер білен, 1 аш қошық дрожжи солып, араластырамызы. Кейін 3 аш қошық ұн солып, яхшылап араластырып, аппарат айлы боламызы. Бошқа едішке маргарин, 2-ті тұхым, 100 грамм шекерімізді салып, яхшылап араластырамызды. Ванилин саламызды. Тайор болған аппара білен, келесіні бірге араластырып, ұнны болып-болып, әйлейлап салышы башлаймызды. Хамырымызды бітті камокка еғілші башлагенді, 2 аш қошық растительный масла салып, хамыр қорф аламызды. Ярым сағатке тындырышке қойып қоямызды. Хамырымызды тінгеннен кеген 1 сантиметр қалылыйды йойып аламызды. Үстіге ертілген сарио йоки маргарин сүріп, биода какао білен шекер араластырғанымыздан үстіден сепіп шығамызды. Какаоның орныке чүркіден шығарылген шоколад қысылы мазалы шығады. Кейін өткір пичағымызды бөлейлігі боламызды. Противенімізді қойып алып, үстіні епіп, ярым сағатке тіндіріп қоямызды. Қысып түрген духовкамызды 180 градуске 30-40 минутке қойып аламызды. Үнге чан помадка тәйелімізді, яны үстіге сүрәдген кремімізді, манды бұл қайма білен сгушонка, сілі сметаны, екі сахарны пудры, екі оди маргаринленам қысылы болады. Үстіге соғыгеннен кейін сұру аламызды. Мәні шоколадны синаболларымызды әмдайыр. Сілі корица өкі мақтанам қысылы болады. Итбор елі үчін рахмат. Каналымды қошылу алейлі, поддержки елі әні күтіп қолымын.